елбасының Нұр Отан партиясының съезінде айтқан тапсырмасын орындау мақсатында министрлік тарапынан өңірлердегі бірқатар жобалардың құрылысын жандандыруға ұсыныстар әзірленді. Осы орайда біздің ұсыныстарымыз бойынша 2019-2025 жылдарға қосымша 187 миллиард теңге талап етіледі. Соның ішінде 2019-2021 жылдарға 55 миллиард теңге қаралуы тиіс. Осы ретте әрбір жобаға жеке-жеке тоқталсам. Газбен жабдықтау бойынша 4 газ тарату желісін салу үшін 84,7 миллиард теңге бөлу ұсынылады. Осы ішінде біз үшін маңызды жоба Астананың газ инфрақұрылымын салуға 44,4 миллиард теңге бағытталады. Бұл жоба нәтижесінде 370 мың адам қамтылады. Сонымен қатар газ тарату желілерін құрылысын қолдауды сұраймыз. Атап айтсақ, Қарағанды облысында, яғни Қарағанды, Теміртау, Жезқазған және қосымша 5 елді мекенге 28,7 миллиард теңге. Бұл жоба нәтижесінде 270 мың адам қамтылады. Ал Ақмола облысына 10 миллиард теңгеге 100 мың адам көгілдір отынға қол жеткізеді. Сарыарқа магистральды газ құбырын салу барысында аталған жобаларды да іске асыру өте маңызды. Жалпы газбен қамту жобаларын іске асыру нәтижесінде еліміздің шамамен 740 мың адамы газбен қамтылатын болады. Бұдан әрі екі магистральды газ құбырын салуға 60 миллиард теңге бөлу ұсынылып отыр. Бірі Ақтөбе облысы 30 миллиард теңге, ал екіншісі Маңғыстау өңірі. Ол жаққа да шамамен 30 миллиард теңге қарастыру қажет. Жобаларды жүзеге асыру нәтижесінде Маңғыстау және Ақтөбе облыстарында газбен жабдықтау жүйесінің сенімділігі ұлғаяды. Айта кету керек, Маңғыстау облысының өзінде 130 мың тұрғын қосымша газбен қамтылады. Сонымен қатар, 3 газ құбырын және 1 автоматтандырылған газ тарату станциясын салуға қаржы бөлу ұсынылады. Оның жалпы сомасы 12,3 миллиард теңге, соның ішінде Жамбыл облысында 3 жоба, жалпы сомасы 8,4 миллиард теңге. Жобалар жүзеге асқаннан кейін 175 мың адам газбен қамтылатын болады. Қостанай облысында бір жоба, оның құны 3,9 миллиард теңге, нәтижесінде 9 мың адам газбен қамтылады. Жалпы айтқанда, бұл жобалар іске асса, осы өңірдегі 184 мың халық газбен қамтылатын болады. Сонымен қатар, газ тарату желілерін салуға арналған тағы бір жоба бар. Ол Батыс Қазақстан облысының Теректі ауданында. Оған көзделген қаражат 1,6 миллиард теңге. Бұл жоба 10 мың адамды көгілдір отынмен қамтиды. Осы ретте электрмен жабдықтау мәселесіне тоқталсам. Жалпы электрмен жабдықтау объектілерін салуға және реконструкциялауға 30,6 миллиард теңге қаржы бөлу ұсынылады. Атап айтсақ, Арқалық қаласындағы жылу электр орталығын реконструкциялауға 8,2 миллиард теңге қажет. Бұл жоба қала үшін өте маңызды, себебі қазіргі таңда жылу электр орталығының тозығы жеткен. Аталған орталық мазутты қолданған соң оның өзіндік құны жоғары, сондықтан жыл сайын 2 миллиард теңге көлемінде субсидия бөлінеді. Егер жылу электр орталығын көмірге ауыстырсақ, онда орталық субсидия бөлуді қажет етпейді, қазына үнемделеді. Сондай-ақ Арқалық қаласының 12 мың абоненттің электр және жылу сапасы артыратын болады. Астана, Шымкент қалалары мен Маңғыстау облысындағы электр беру желілерін салу жобаларына 19,9 миллиард теңге қажет. Оған мынадай жобалар жатады. Шымкент қаласында 110 киловольттық екі шағын станциясы, жалпы құны 11,7 миллиард теңге. Бұл жобалар қаланың оңтүстік-батыс бөлігіндегі жаңа мөлтек аудандардың тұрғындарын сапалы электрмен жабдықтауға мүмкіндік береді. Бұл дегеніміз 204 мың адам, 40 кәсіпорын, 16 мектеп, 18 балабақша, 13 денсаулық сақтау нысаны. Ал Маңғыстау облысында бір шағын станцияны және одан тартылатын электр желісін салуға 8,2 миллиард теңге бөлу қажет. Бұл жаңа шағын аудандар мен қаланың жаңа орталығы және іргелес жатқан елді мекендердің жалпы саны 100 мың тұрғының электр энергиямен қамтиды. Ал Астана бойынша екі жоба бар. Илинка ауылында және Слободка ауданы Бөгенбай Батыр Кенесары Көмісбеков көшесі шекаралары бойынша инженерлік желілер салуға жалпы сомасы 2,4
миллиард теңге бөлу қажет. Осылайша 20 мың абонент сапалы электроэнергияны тұтынатын болады. Газ бен электр жабдықтау желілерін қосымша қаржыландыру жоспарлары осындай. Осы ретте Асқар Ұзақбайұлы министрлікке тез арада тиісті құжаттарды енгізу туралы әкімдіктерге тапсырма беруіңізді бүгін сұраймыз. Біз өз тарапымыздан жедел пысықтап бюджет қарауына енгізуге тас түйін дайын отырмыз. Назарларыңызға рахмет.